қара теңізде ресейдің төрт сүңгуір қайығынан украина аумағына мен соққы беріліп жатыр британиялық таймс газеті осылай деп мәлімдеді кейін бұл ақпаратта украина әскерилері растады зымырандар 50 метрге дейін тереңдіктен жіберілгендіктен оларды радарлар мен спутниктер анықтай алмайды мәліметтерге қарағанда ресей москва крейсері суға батқаннан кейін өз кемелеріне сақтықпен қарайды ата кетері осы елдің қорғаныс министрлігі кеме апатқа ұшырағанда бір адам қаза тауып сі жоғалып кеткенін алғаш рет мойындады экпаждың қалған 396 мүшесі эвакуацияланған сонымен бірге ведомстваның ресми өкілі мариупольге қатысты мәлімдеме жасады украина тарапының мәліметінше ресей армиясы мариупольге авиациялық соққы беруді тоқтатқан жоқ в обстановка нормализовалась мариупольдағы жағдай қалпына келді тұрғындар көшеде еркін жүре алады гуманитарлық көмек су азық түлік жеткізілді украинаның азов Ақшпен ақш еуропа елдерінің жалдамалы әскермен бірге Азовсталь зауытында қоршауда қалды ал херсон облысының аудандарын басып алуға мен техника жағынан айтарлықтай шығынға ұшыраған жалпы соңғы тәулікте ресей күштері алға жылжымаған олар донецк бағытында шабуылды күшейтіп донбастағы украиналық әскерелерді қоршауға алуды көздейді деген ақпарат бар территории донецкйланс донецк және луганск облыстарының бір өзінде соңғы тәулікте жаудың 24 төрт шабуылына тойтарыс бердік 9 танк 18 брондалған машина бір танкермен мен артиллерия кешені жойылды